Әкім мен кездесуге аудандық мәслихаттың депутаттары, зиялы қауым өкілдері мен ауыл тұрғындары жиналыпты. Жергілікті ақсақалдар ауданның ертеңі мен кемел келешегі үшін алаңдайтындықтарын жеткізді. Осы қорғалжының бұлаға халықтарының бұлаға состояниесін көтеру үшін, келешек экономикасын көтеру үшін, келешектегі қорғалжының деңгейін көтеру үшін осы облыс бойынша өте экономикалық келешегі мол, осы кризистен шығудың жолдары анықталған план бар ма, жоқ па? Дұрыс айтасыз. Осы ауданға келдік. Бүгін бастаймыз, жол картасын жасаймыз. 3 жылдық жол картасы, 25 жылға дейін. Дене шынықтыру бастаймыз, саламыз. Жол мәселесін көбін шешеміз. Айтылды. Қорғалжындықтардағы тағы бір мәселе мал дәрігерінің тапшылығы. Жүктемесі көп, жалақысы аз, мамандыққа жастардың құлшынысы жоқ. Ал зардабын қарапайым халық көріп отыра. Осы ауылда врачқа қон жоқ. Мал дәрігер мабылтыр малдар ауырды, ішкім қарағанды жоқ, ішкім қандай ауру екенін білмейді, диагноз қоя алмайды. Ол бір, екіншіден бір екі үш мал дәрігеріміз бар, жүрінгі үстінде не киімі жоқ, не алба жұлба үйге кіргенде бір қорқынышты сондай күйде болады. Астында машина жоқ. Мал дәрігерлерінің тапшылығы бар екені рас. Қазіргі штат бойынша 28 адамның бізде 18-і ғана бар. Енді он шақты ветврач жетіспейтіні рас. Ол биылғы жылғы біздің облыс әкімінің қолдауымен біз осы мал дәрігерлерінің жалақысын 95%-ға өсірдік. Енді ойлайм, ветврачтардың жалақысы өсті, ауылды жерде ол жақсы жалақы, заведующий ветврачтар пункттардың жалақысы 250 теңгеге дейін жетіп отыр. Сондай ақ бүгінде аудан орталығының тұрғындары орталықтандырылған жылуға қосылуды армандайды, десе де бұл күннің ауылы әлі алыс сияқты, себебі аудан орталығындағы ескі қазандықты қалыпқа келтіруге қомақты қаржы қажет. Осыдан 30 жыл бұрын осы Қорғалжын ауданында 70%-ге дейін центральный отопление болатын. Енді қазір газ келіп жатыр. Қашанғы 17-ші ғасырда тұра береміз біз. Әлімге дейін көмір жағамыз, бұрық бұрығы жасымыз 70-ден асса да. Котельниде қазір уақыт енді ол бір сыпыра қаражат проектировать ететін болса ертең оның несі де тарифі де үлкен болады. Тартатын болсаң, бірақ оны игеруге жасауға болады жобаны. Қанша қосылады бұрынғы котельні болатын болса қарау керек. Ал мынау газ жағына бірінші кезең бойынша әлі Қорғалжынға жетпейді, тек Ақмолаға ғана жетеді. Қорғалжынның әйгілі қорығы қоқиғаздардың құт мекені, бұл құс ауданның брендіне айналған. Бұдан басқа ауданда балықтың да түр-түрі бар, десе де соңғы уақытта осы балықтарды жөн жосықсыз аулайтын браконьерлер қатары көбейіп кетті, дейді жергілікті тұрғындар. Мысалы біздің балық, ең байлығымыздың бірі біздің балық қой. Балықты қазіргі міне нерес жүріп отыр, қалай болса солай аулайды, сетпейді. Қазіргі браконьерство осыған бір тосқауыл қою үшін бізге рыб инспектор керек. Ертеде ол болған, бірақ соны қысқартып алып тастаған. Облыс әкімі тиісті сұрақ бойынша жергілікті сала мамандарына арнайы тапсырма беріп, бақылауда ұстауды тапсырды. Сондай ақ өңір басшысы Ермек Маржықпаев құлдыраған инвестицияны қайта көтеруді жүктеді. Соңғы 3 айда ауданға тартылған инвестиция көлемі 60%-ке төмендеп кеткен. Абзал Азаматұлы, Дархан Мүжібаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.